Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін сіздермен осындай өте дәмді болып шығатын демдеме тағамның рецептімен бөлісетін боламын. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, барлығын қатармен түсіндірдім. Жай ғана қарапайым тағамның өзін дәмді етіп жасауға болады. Ең алдымен осылай еттеріңізді жақсылап қызартып, қызып тұрған майда қуырып аласыздар. Еттен соң сәбіздеріңізді видеодағыдай етіп турап саласыздар. Немесе бұдан да үлкен ірілеу етіп турай берсеңіздер де болады. Өз қалауларыңыз. Барлығын осылай жақсылап қызарғанша қуырамыз. Содан соң барып картопымызды саламыз. Картопты да осылай ірі етіп турасаңыздар өте жақсы шығады. Бұны осылай қуырып демдеп қоятын болғандықтан пісіп шығады. Барлығын осылай дәміне қарай тұзын, дәмдеуіштерін қосасыздар. Осылай пиязыңызды, томат қосып жесеңіздер болады. Егер де сіздерде болгарский болатын болса, соларды да қоссаңыздар өте дәмді шығады. Немесе жоқ болып қалған жағдайда осылай мен секілді томат қосып жесеңіздер де болады. Менде бұл болгарскийден жасалынған томат, сондықтан өте дәмді шықты. Міне енді осылай қызанақтарымызды да қосып жібереміз. Өте дәмді шығады. Міндетті түрде осылай жасап көріңіздер. Сонда сочный болып шығады. Үй жағдайында осылай демдеме тағамын осылай жасап берсеңіздер, өте дәмді болып шығады. Достар, менің каналыма тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Каналымда көптеген дәмді тағамдар, тәттілердің рецептілері бар. Осылай өзіңіз ұнатқан дәмдеуіштеріңізді қосасыздар. Дәмдеуіш қоссаңыздар, тамақтың одан сайын дәмі кіріп, әдемі болып шығады. Осылай укроптың приправасын қосып жесеңіздер де өте жақсы шығады дәмі. Міне, осылай бәрін қосып аласыздар. Осылай капуста қосып жіберсеңіздер, одан сайын дәмді болып шығады. Капустаның өзінен су бөлінеді. Суды қатты көп қосудың қажеті жоқ. Міне осылай барлығын араластырып жіберсеңіздер, өзінің капустаның суы бөлінеді. Енді осылай барлығын қосып болған соң, бетіне де капустамызды бетіне жауып демдеген секілді бетіне жауып шықсаңыздар болады. Осылай осыны бетіне толықтай жауып болған соң, қақпағын жауып 30 минуттан кейін ашып тамақтарыңызды көре берсеңіздер болады. Сол кезде уже дайын болады тағамдарыңыз. Ал ас болсын, міндетті түрде жасап көріңіздер. Каналға тіркеліп қойды ұмытпаңыздар. Әрдайым қазақша контентті қолдай жүріңіздер.